Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін мен сіздерге латекста суретті қалай саламыз, соны көрсететін боламын. Ең алдымен лайк басып, тіркеліп қояйық каналға. Ендеше кеттік. Жалпы латекста суретті салу үшін біз кез келген суреттің форматын қарап алуымыз керек. Яғни ол не JPEG немесе PNG болу керек. Ендеше біз кез келген бір суретті алдық. Енді осыны Paint арқылы ашып, PNG-ға сақтап алайық. Файл сохранить как PNG немесе JPEG астынан көп тұрғандарыңыздай форматын ауыстыруға болады. Егер сіз оның дұрыс форматын болмасаңыз, сізде сурет шықпай қалады. Сондықтан соны қарап алғандарыңыз дұрыс болады. Біз көп тұрғандарыңыздай сақтап алдық бірінші документті. Енді бұған дейін жұмыс жасаған LaTeX документімізді ашамыз. LaTeX документті ашпас бұрын қараңыздар, ешқандай қате жоқ. PDF форматын шығарып көрейік. Бұған дейінгі жасаған жұмысымыз бізде, яғни тақырыптың аты болды, текст, формула қалай қоямыз, және де кесте қалай қоямыз. Бұған дейінгі LaTeXта көрсетілген болатын. Ендеше біз суретті қалай жазамыз, соның кодын жазып көрсетейік. Кез келген документті біз begin-нан бастаймыз. Яғни begin, фигурный жақша, фигура деп жазамыз. Көп тұрғандарыңызда жанына коды шығып жатыр. Так, сызықшаны қоямыз. Кез келген документ begin-нан басталса, end-пен аяқталады. End фигура. Ортасын ашып, ортасына жалпы осы сурет туралы мәліметтерді біз жазып кету керекпіз. Яғни суреттің аты қандай болады, сурет қай жерде орналасады, және де қандай сурет екенін папкадан көрсетуіміз керек. Егер сіздің суретіңіз папкада болмаса, ол да шықпай қалады. Ендеше қарап алыңыз, сіздің суретіңіз сіз жасап жатқан текстің файлында тұрма, тұрған жоқ па? Centerline ирек жақша, include figure graphic, яғни осындай графикті біз қоямыз. Осы жоғары жақтан include деген нені қарасаңыздар, сізде осы суреттің жалпы биіктігі қанша, ені қанша екенін түгелі сізде көрсетіліп тұрады. Көріп тұрсыздар, bird PNG, яғни біз бірінші суретті қоямыз деп жерге жаздық. Енді астына біз жазамыз caption, яғни бұл суреттің аты қандай болады. Мысалы, бірінші рисунок деп, caption деп салам, уже бірінші рисунок деп автоматты түрде шығады. Мысалы, мен жазып қойдым LaTeX форма деп. Енді біз басайық, PDF форматқа шығарып көрейік. Суретіміз түсті ме, түскен жоқ па? Көп тұрғандарыңыздай суретіміз түсті. Енді тағы бір рет қайталап көрейік. Бізде жаңа папкада екінші бір сурет бар. Дәл осыны копировать етіп астына қоямыз да, бірақ екінші сурет дейік. Мына жерде атын да өзгертіп қойсаңыздар болады. Мысалы, мына жерге жазып қойсақ болады график деп. PDF форматқа өтеміз. Көп тұрғандарыңыздай біздің графигімізде екінші сурет болып түсті. Енді келесі сабақта мен сіздерге, яғни текстта қазақша әріптерді қалай жазамыз, соны көрсететін боламын. Ендеше лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Жақсы сау болыңыздар.